Ай, когда гетты. Ой. Опа! Утро, Вайкмен, ультрамой Вайкмен. Ассалам, алейкум, достар. Казыр біз Warface ойынның королевский битва режимін ойнауды ары қарай жалғастырып жатырмыз. Көздеріңіз көріп тұрғандай мен қолыма күрек ұстап алған. Өшім андай ойыншық күрек нау енді. Осындай 1 апрель күніне Warface-тің разработчиктары осындай нәрселерді ништяк тартала етіп тұрады. Енді ништяк деп те айта алмайсың, беспонтовый заттар ғой. Менің ойымша ваншоты жақсы сияқты. Бір оң жағымен бір немен ваншот беріп жібереді. Қазір обычный пышақтар бермейді ғой. Аха, давай зажимать эти зажимать эти кол не менчер добр на семена то мен пистолет пемба хахта пистолет киберга здесь спирал от багнуться это ага груз брошенный давайте груз габар груз алк потек надо у алтаго калда алтаго еш нерсеге жетпейді дайылы к жеті деген оружия менчермін дайылы к жеті менің ойымша нормальный оружие деп айталмайым өйткені полный зажим полный 30 оқын бәрі кетті ғанаған давайте груз тез-тез алып алайық бұл жерге ешкім келмейді деп ойлаймын өйткені менің алдыма түсті ғой бәрі әлі орта жаққа жетпепті опаны Энфилд ебой болды топ 1 смело алып тұрмын ғой достар сондықтан смело лайктарыңызды баса беріңіздер вообще изи топ 1 деп ойлаймын но это не точно өліп қалуымыз мүмкін ғой біреу дравайкпен келіп өлтіріп кетуі мүмкін не жерді көре салайын не бар мен пистолет керек дополнительный оқ керек болып қалатынан Энфилдтің 30 оғын зажимать етіп бітіріп тастауы мүмкін қандай зажимать ету бірақ бұл шауықтан атады ғой Энфилд деген врагтар қаяқта енді маған бір адамдар өлтіргім келіп отыр Энфилдпен кішкене ойнап деген сияқты ешкімді таппай жатырмын адамдардың бәрі қаяққа кеткен деймін да бәрі ё-моё орта жақта жүрген сияқты мен орта жаққа кіргім келіп тұрған жоқ топ 1 алғым келіп тұр менің достар Warface ойынан королевский битва режимін ойнамағаныңызға біраз болыпты ана жақта тағы да аэродроп түсіп келе жатыр оған барғым келіп тұрған жоқ опана картада біреу жанында арт жақта солармен барып атысып қайтпаймыз кішкене қаяқта ол картада бір осы арт жақтарда жанды анау зона жақтарда ма примерно әлі бер жағында ма анау оң жақта кетіп бара жатыр оның артынан тағы біреу кетіп бара жатыр оу кеттік зажимать ол жақта тағы да біреу жүр достар қараңыздар ешқайсында прикинь ешқайсында не жоқ пистолет анау мынау заттар жоқ оружие ху глушитель шеше алмайды екен ст бастам дым болмайды кейбір оружияларды көшіп шешілмейді давайте мозголом жасайық давайте кеттік мозголом емес бірінші килл кетті екінші килл кетті давай үшінші килл вау троих вышибатель ебой бас достар вообще байқаған шығарсыздар ёкалы мұны вообще глушитель жасап тастағансың ғой ё-моё ё тағы бір төртінші адам болғанда мозголом болатын еді сол бесінші адам болса вышибатель деген сияқты глушитель ёкалы мұны өзім шок болып тұрмын бірінші рет жасап тұрмын осындай достар сіздер жасасаңыздар комментарияға жазып өтіңіздер оқып көрейік та давайте енді топ 1 алсақ вообще дерзкий болатын еді аха мына жерге тағы да айдроптар түсіп отыр айдроп бәрі мен жаққа түсіп отыр в общем қазір маған топ 1 алуға болады бірақ Энфилдта уже 12-ға оқ қалды сондықтан оружияны ауыстырып алса вообще дерзкий болатын еді ал ендеше көрейік топ 1 алып 7-ақ адам қалды маған зонамен бірге опа ана жақта біреу жүр ай хедшот қоя алмадым давайте до конца добить етейік фрагтарды көп жасайық опана давай о 5-ші фраг кетті прикинь достар уже 5 фраг жасап тастадым ёкалы мына давай хедшот уай хедшот кеткен жоқ хедшот кеткенде дерзкий болатын ананың қолында айкс бар достар абайлау керек болмайды өліп қалуымыз мүмкін менде оқ бітті прикинь достар енді не істеймін күрекпен күрек дейміз а давайте мына жерде воу мына жерде оружие бар екен ғой фамас бар екен ғой байқамаппын мына жерде фамас бар екен аха енді бізге не істеу керек анау снайперді бір нәрсе қылып жұлып түсіру керек ол ана жақта тұр ой қысылып қалдым түсей уф түсті енді маған анау снайперді бір нәрсе қылып өлтіру керек әйтпесе болмайды оның қолында айкс бар мені өлтіріп тастауы мүмкін чте қаяқта ол ар жаққа қарай кетіп қалды жаңа байқадым опана уже атыс болып отыр ана жақтарда экшн болып отыр анау снайпер бір басқа біреулерді атып оғын құртып алса дерзкий болатын еді деп ойлап қоямын да аха уже 4 адам қалды 3 адам қалды ғой менімен қоса 4 адам давайте мына жаққа подкат жасап өтіп кетейік опана ол айкс біреуді атты оғы бітті деп ойлаймын давайте рашт етейік опана мына жерге аирдроп түсті көрейік аирдроптың ішінде не бар тез о айкс болды топ 1 достар топ 1 100% енді маған адамдар табу керек адамдардың бәрі қаяқ ой қалай тиген жоқ ёкалы мына давай вау прикинь ёкалы мына тиді бағана біріншісі не үшін тимей қалды енді тағы біреу қаяқта біреуін табу керек маған соңғысы қаяқта осы соңғысында жеті фраг достар прикинь ё шокпымен вообще қалай дерзкий ойын болды мынау бұндай қызық болады деп ойлаған жоқпын шынымен бар ғой ё жеті фраг еще рекорд жаңартып тастаған ғой менің қанша 5 фраг етін ең көп өлтірген адамы сонда или 5 па 6 ма точно ұмытып қалдым 5 етін иә қазір 7 фраг жасап рекордын жаңартып тастадым ал ендеше достар келесі кездескенше сау болыңыздар